Бұдан бұлай Қазпоштаға барып, ұзын сонар кезекте тұрудың қажеті жоқ. Өйткені мүмкіндігі мол жаңа технология жетті біздің қаламызға. Бір қарағаннан мына қондырғы ақша алатын банкомат тәрізді. Алайда ол сәлемдемені мүмкіндігінше тез алуға септігін тигізетін шағын терминал. Шағын киоскта түгел қызмет түрлері көрсетілген, сенсорлы экран тұрында клиенттер келіп не өздерінің сотовый телефон номерін жазады, немесе посылканың номерін кіргізеді. Сонда чекте терминалдан қай қатарда, қандай ячейкада, қандай посылка жатқаны көрсетіледі. Сонда адамдар өздері кіріп, өздері алады. Әрине шығарда клиент төлқұжатын көрсетіп, кассадағы операторға сәлемдеменің ақысын төлейді. Қала тұрғындары үшін қолжетімді мұндай сервис біздің өңірімізде алғаш ашылып отыр. Десе де тұрғындар супермаркеттің жұмысына үйренісіп келеді. Жалпы сәлемдеме супермаркеті сәлемдемелерді алу және жіберу уақытын үнемдеп, компанияның өндірістік шығынын оңтайландыруда. Өте оңай әрі тез. Жұмыс уақыты өте қолайлы. Яғни біз таңертеңгі сағат 8-ден кешкі 8-ге дейін жұмыс істейміз. Сондықтан қала тұрғындары жұмыстан шығып, сәлемдемелерін кезекте тұрмай тез ала алады. Сенбі күні де дәл осылай жұмыс істейміз. Тұрғындар үшін барлық жағдай жасалған. Сәлемдемені елдің әр түкпіріне жіберуде осы жерде. Арнайы бөлінген орында өз сәлемдемесін орап, түйіп, клиент сәлемдемені жіберуге рәсімдеу үшін орнатылған терминалға жақындайды. Ол Қазақстан бойынша сәлемдеменің жүру жолын бақылап отыру үшін берілген талонда сәлемдеменің тірек нөмірі көрсетіледі. Жалпы халық үшін барлық жағдай жасалған мұнда. Для этого получается Бізді Астана қаласына арнайы оқуға жіберді. Онда бұл жүйе қалай жұмыс істейтінін бақылап үйрендік. Ондағы супермаркет пен біздің супермаркеттің айырмашылығы жоқ. Барлығы бір бағытта, бір жүйе бойынша жұмыс істейді. Тек қана ауқымды көлемі мен жұмыс уақытының кешкілік сағат 22:00-ге дейін істейтіндігі ғана болмаса. Қазіргі уақытта Қазақстанда 6 сәлемдеме супермаркеті қызмет жасайды. Олардың 4-еуі Астана қаласында және 5-шісі Екібастұзда ашылған соң, 6-шы супермаркет Алматы қаласында есігін айқара ашқан. Енді жыл соңына дейін тағы бір жаңа супермаркет Павлодар қаласының тұрғындары үшін қол жетімді болмақ. Роза Лекбарова, Ризабек Жакупов, арнайы жаңалықтар үшін.